Жамбыл облысында тағы да көп қабатты тұрғын үй өрт көрінді. Түс көзінде тұрғын жайдың шатырынан басталған өрт өршіп, түтінге тұншыққан тұрғындар таза ауаға әрең шықтық деп жыларман күйде. Қазір 100-ге жуық жанұя далада қалды. Қарқыны қатты жалынды ауыздықтау әзірге мүмкін болмай тұр. Ал ашуға булыққан Бұқара көз алдарында өртенген үйлерін өшіре алмай жатқан төтеншеліктерді төпелеп айғайға басты. Бұл тапа-тал түсте балаларынан айрылып қаламба деп жылаған ананың зары. Көз алдында өртеніп жатқан үйіне кіріп, кішкентайларын сыртқа алып шыққанша, жаным көкке шажаздады дейді ол. Өйткені шатырдан басталған алапат өрттің қарқыны қатты болған соншалық, маңына жолау мүмкін болмапты. Ал тұрғындар тілсіз жау электр құрылғысына жөндеу жұмыстарын жүргізген мамандардың салғырттығының салдары деп отыр. Әкімшілік, мына 2 сағат болды, мына енді келіп тұр, бізге айтпай ма, біз бағанан бер. Неше ойға кетіп атымыз, қақта қаламыз, светіміз өшті, газымыз өшті деп. Өзіміз шақырып алып отырмыз. Үйіме жетем дегенше өліп қалайын дедім, балаларым бәрі үйдің ішінде болған. Біз жөндемейміз дейді. Подъездегі электрощитовой жіппен байлаулы тұр бізде. Жіппен байлаулы тұр. А басқасын айтпаймын, ешкім жөндеген жоқ. Талай жыл тірнектеп жүріп жиған мүлкімен тіктеген шаңырағымыздың тасталқаны шықты дейді. Ал қалатқан мінерлері үйі отқа оранған отбасыларды жақын маңдағы балабақшаға орналастырамыз деп отыр. Өрт толығымен сөніп біткеннен кейін сәтінгіде шешім қабылданады. Кіргізуге бола ма, болмай ма? Суды қай қабатқа дейін өтіп кеткендігін біз білмейміз. Электр құрылғыларының қандай жағдайда екенін қазір білмейміз. Соны бәрін зерттеп болғаннан кейін шешім қабылдаймыз. Мамандар әзірге өрттің шығу себебі белгісіз дейді. Айтуларынша, қазір арнайы штаб құрылып, шығынның көлемі анықталып жатыр. Өртенген үйді қалыпқа келтіру үшін қаржы келесі аптада сессия отырысында қарастырылмақ екен. Ал қазанның қара суығында қаңғырып қалған ел үйлеріне қашан оралары беймәлім. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.